вакыгаларын барлар вакыт. Исәнсез, эфирда Әлмәт хәбәрләре студиядә Гүлназ Гысатуллина. Бүгенге программада бюллетеннәр саналды, исәп ясалды, нәтиҗәләр билгеле. Татарстан Дәүләт Советы депутатларын сайлауда Әлмәтләр ничек тавыш бирде? Эш белән мәшгульләрдә кайгыртулы. Гриптан вакцина ясарга хастаханәгә бара алмаучыларга борчылырга кирәкми? Шәһәрдә күчмә пунктлар эшли башлый. Кыз киемендәге каз, алма бакчасы, ак бүре турында легенда. Йорт диварларындагы рәсемнәргә нинди мәгънә салынган? Рәссамнар аларга аңлатма бирде. 8 сентябрьдә республикада 6-нчы чакырылыш Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар узды. Әлмәт буенча гражданлык бурычын үтәүчеләр саны 67%-тан артты. Район буенча 85%-лап кеше үз тавышын бирде. Сайлауларда 72.4% тавыш җыеп, Бердәм Россия партиясе алдынгылыкны яулады. КПРФ 10.7, Гадел Россия, ЛДПР 4%-ка якын, Коммунисты России 3.65% тавыш җыйды. Шәһәр һәм район буенча сайлау нәтиҗәләрен сез экраннарда күрәсез. Бер мандатлы округлар буенча Азат Хабибрахманов 52%, Ренат Нугайбеков 76%-тан артык, Рустам Халимов 76%-ка якын тавыш җыеп җиңеп чыкты. Бу көнне төбәктә җирле үзидарә органнарына да сайлаулар узды. 15-нче көнбатыш бер мандатлы сайлау округы буенча нәтиҗәләр түбәндәгечә: биредә барлыгы 84%-тан артык кеше катнашкан. Нәтиҗәләр буенча Тимур Нагуманов шәһәр советы депутаты булып сайланган. Сойлап кына калмадылар, көн буена бәйрәм дә әйттеләр. Әлмәттә якшәмбе көнне гастрономия фестивале гөрләдем. Республиканың 50 ресторан кафесын халыкны дөньяның төрле ашханәләре ризыклары белән сыйладым. Молекуляр ашхана, кыздырылган туңдырма, күмердә пешкән хот-дог, стейк, бургерлар, алкогольсез ишемлекләр, авторлык десертларым. Әлмәтләргә сойлау мөмкинлеге зур иде. Мексика ризыклары, Таиланд шашлыгында үз иттеләр. Кахуа белән коктейльләрнең дә ниндиләре генә юк иде. Бәхетле вакытларга әлегүчеләр ташламалардан һәм комплиментлардан да файдалану алдым. Чарада мастер-классларда уздым. Татарстанның иң яхшы шеф-пешекчеләре белән Әлмәтләр ризыкларны бергәләп әзерләдем. Для вас все, концерт, хорошее настроение, погода и, конечно же, блинчики. Я лаваш лепешки. Заслуженный повар города Альметьевска. Кишин халык фестивальдә тәмле итеп сыйланып кына калмадым, рәхәтләнеп күңел дә ачты. Мәйданда бәйрәм концерты өлкәннәрне дә, балаларны да җәлеп итте. Бу көнне татар һәм Россия эстрадасы йолдызлары чыгыш ясады. Әлмәтләр аларны җылы кабул итте, кушылып җырлады һәм биеде. Районда урып җыю финиш сызыгына чыкты. Авыл хезмәтчәннәре бөртекле һәм кузаклы культураларның 95% мәйданда суктырган. Быел урып җыю җиңел бирелмәдем. Узакка сузылган яңгырлар эш темпын киметтем. Һава торышының яхшы булуыннан файдаланып, аграрийлар алсыз-ялсыз басу иңли. Бүген барлыгы 80 комбайн эшли. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе биргән мәгълүматларга караганда, 12 сентябрьгә 38 383 гектарда уңыш җыеп алынган. 84 тонна ашлык суктырылган. Атап әйткәндә, уҗым бодае 12 мең тоннадан артык, сабан бодае 21 мең, уҗым арышы 2 мең, арпа 43 мең, борчак 1 мең тонна тәшкил итә. Уңыш бирешәнлек гектарыннан 21.9 центнер дип белдерә белгечләр. Салкыннарга әзер булу кирәк. Табиблар бу турда хәзердән үк кайгыртырга чакыра. 9 сентябрьдә Әлмәттә гриппка каршы вакцина ясау кампаниясе башланды. Әлегә аурудан саклану өчен бу иң яхшы чара дип билгеләп халатылар. Моның өчен яшәү урыны буенча медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Үзең белән паспорт, полис, НИОС булуы шарт. Хастаханәләрдән тыш халыкка уңайлы булсын өчен вакцинаны махсус күчмә төркемнәр дә ясаячак. Прививка ясату грипп белән ауру күзәтелмәс дигән сүз түгел, әмма ул аны җиңел уздырырга ярдәм итәчәк. Үзлегүләр булдырмау өчен дә ул яхшы чара. Вакцина ясау кампаниясе 1 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Белгечләр Әлмәт районында 50% өлкәннәрне һәм 75% балаларны колачларга планлаштыра. Әлмәттә су куену сезоны барышында бер генә бәхетсезлек очрагы да күзәтелмәгән. Коткаручылар мондый хәлне күптән хәтерләми. Ә менә суда гомерләр сакланып калу мисаллары берничә. 4 яшьлек малай шуларның берсе. Аны 10 яшьлек Руфина Уренцова коткара. Кыз малайны судан чыгара һәм өлкәннәрне ярдәмгә чакыра. Рамил Латыпов белән Денис Горбачев та геройлар. Нәф алар малайга беренче ярдәм күрсәтә. Бер көндә кимендә 5 тапкыр суга керергә туры килде ди егетләр. Өлкәннәрнең балаларына игътибарсызлыгы аркасында. Гомумән быел пляжда 14 коткаручы эшләгән.
Урсалда болған вақиғаны да көплер қатырлейдір. Ондағы сулықта 2 еш үсмірні ғымыры соқланып қалды. Бұ, енешедегіна болыққа келген егітлерінің қиылығы нәтижесі. Әлгі сезонда батырлық көрсеткен құтқарушыларының барысы да грамотлар білен бөлекленді. Қыз кейіміндегі қоас, олма бақшасым, оқ бұры турында легендім. Әлмәр түртлары фасадларында еңа рәсімлер барлыққа келдім. Олтын алмалар турында Экият Паблик Арт программысының 3-ші сезоны тәмамланып келем. Бұйыл шахарды 8 еңа мұрал шүрілдім. Испания, Уругвай, Италия, Украина, Германия хам Россия рәссамнары әлмәтке еңа сұлы шүрдім. Герцен урамындағы тотар күлмәге кейген қоз рәсімінің авторы Николас Санчес Уругвайдан. Ол қар уақыт гравюры техниксында түрі. Бұл традицион образ, тұрмыш рәуші, үй жылысы символын, қонақшылық белгісі. Қоз үш стихиеде еші жер, су, хауады білдірер әсім. 8 март урамындағы еңа мұрал оқ бұры турындағы легендаға негізленім. Ол қоттын қызларыны еқлаушы бұры қоқында сыйыршық ұялары юртларыны көуделендіре, босқыш күк капусынан жерге түшіні тосферлы, қошылар табиғатыны көрсетті. Испания рәссама Антония Сигура Донат жәндіклер чүрублен тонылу алған әлігі үшінді ұңышлы бәйәлі. Қойбір мұраллар әлметлерінің қатирелерінің негізленіп есалған, құшылар қам олмалар түшілген 2 үрт әне шундилардан. 60-шы иыларда әлметті олма бақшасы қам қорылғашылар көп бұлу тұрындағы істеліклер қазір диварларда шағылыштаба. Бұйыл әлметті тоғын бір еңалық күзетілешек, шахарда Россияда бірінші медиа инсталляция барлыққа келуін уәғда етелер. Смартфонлардағы мақсус құшымта ердемінде ол шын барлыққа саяхат қылу мүмкінлігі берешек, кешкі лазер инсталляциясы да күтілі. Әлмәт картиналар галереясында ескеткіш көргәзмә ашылдым. Ол император фарфор заводының 275 жылыға оңайынан ұзам. Йыллар оша сәңгәт көргәзмәнің есімі шулай деп аталам. Береді музей коллекциясындағы 18-20 ғасыр репликаларын, қазіргі шүрлі самнары қан завод скульпторлары әсерлері қойылған. Шей сервизларын бүлмелерді бізеу үшін фарфор үштенмелер, совет шырындағыдан тұш, заводның фирмалы сервизларын да көріге болам. Көргәзмә шахарда 31 октябрьға қадар шылейшек. Мәктәпләр үз традицияларына туғыры, яңа оқу елі башлану білен менеджер мәктәбі тонталы рәуіште 1-ші сынып оқушыларын жеулілер сафына бағыштадым. Олар қазір зұр молай қызлар мәктәптен үйге қойту жауаплылық сұры, шыңа да еш жеулі 11-ні мәктәп оқының 1-ші отнасында оқыздырам. Әлбетті мауқтырғыш эстафеті ойыннар оша білімлеріне де оңарталар. Юл янында ойнамасқа жерлілер кешуіндегіне юл аша шығарған, светофорның ешіл ұтын күтіп тұрған, кішкіне оқушылар тәртіпті жерлі боларға сөз берді. Бұл менеджер мәктәбі 38 оқушыны 1-ші сыныфқа қабыл етті. Дәрістер орасында традиция бойынша оздырыла тұрғаным қорқынышсызлық дәрісі. Бұл да ол юл қаракеті қорқынышсызлығы территориал идарасы қам Әлмет районы бойынша Юхиди бөлігі ердемінде оздырды. Одни будут рисовать на тему безопасности. Қойбіреулер қорқынышсыз харакет темасына рәсімлер ясайшақ, икіншілер юл қағайдалары бойынша эстафет оза, үшіншілерге тренировка майданына барыға тұры келем. Тренировочный перекресток. Классларға бөлініп балар эстафетларда көнікмелерін көрсеттім, асфальтқа рәсім түрдім. Берімлерінің барысы да юл харакеті қорқынышсызлығына бағыштанды. Хаммасында бір тілек бірләштірдім. Біріншілікні яуларға хам юлларда өз-өзімні тұту бойынша яңа білімлер оларға. Ребята третьего класса. 3-ші А сынып оқушылары асфальтқа юл белгілерін түшіру білен мәшғұл. Тыюшы, кесетуші белгілеріні де ясайлар. Шыдаюшы знаки. Юл кесіліші станциясында еш жеулілерге юл аша дұрыс шығу бұрышы қойылды. Мұнан тұш балалар сұрауларға да жауап табарға тиеш еді. Машина жеулілерге юл берге тиеш ме? Юл аша шыққанда нендей хәлдер көрсетілуі бар? Профилактик шаралар ұздырғанда оқытушылар қам инспекторлар бір мақсатыны көзіңінде тұтам. Урамлар қам юлларының кішкіне жеулілер үшін қорқынышсыз болуы зарур. Хар бала өз-өзін тұту қағайдаларын білерге, оңларға өзләштіріге тиеш. Шумада юл транспорт травматизмы проблемаларына кіші ешті өк ойрым иқтибар берілі. Бұ күнні балаларға қорқынышсыз юл китаплары қам йоқтылықны кері қойтарушы белгілер де таратылды. Отна шунды вақиғалар білен істе қалды, келесі жұмғада қобат көрішірбіз. Исәнімен болығыз.